Астана жастары Алжир саяси қуғын сүргін және тоталитаризм құрбандарының мемориалды музейіне арнайы саяхат жасады. Шараны ұйымдастырған Жас Отан жастар қанатының Астана қалалық филиалы. Мыңдаған жазықсыз жанның жасы мен қаны төгілген тарихымыздың шерлі беттерінің бірі болып қалған музейге бас сұғудағы мақсат кейінгі ұрпақты өткенмен таныстыру. Арнайы шараға жоғары және орта оқу орындарының студенттері мен Жас Ұлан республикалық мектебінің тәрбиеленушілері қатысты. Жас Отан жастар қанаты әрқашанда осындай тарихтан сыр шертетін орындарда жастардың жиі келуіне, жиі сол орталарды жиі аралауына мүмкіндіктерді туғызуда. Бұның бәрі болашақ елбасымыз айтпақшы, жастар болашақ Қазақстан жастардың қолында. Демек, біз әрбір жас осындай тарихымызды сыр шертетін орындарда жиі болып, соны толығымен түсінуіміз керек.